Армысыз көрермен, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда мен Қайрат Сәбетбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұр қоса. Қазір көретіндеріңіз. Елімізде президенттікке үміткерлерді ұсынуға 8-ақ күн қалды. Әзірге қанша кандидат бар? Олар кімдер? Енді көмірді онлайн сатып алуға болады. Пилоттық жоба қай өңірде жүзеге асырылып жатыр? Алматыда адам ұрлаған қылмыстық топ ұсталды. Олар ер адамды қайтару үшін қомақты қаражат талап еткен. Қазақстанда президент болуға Польша азаматының да ниеті бар екен. Балли Мажитс есімді азаматша орталық сайлау комиссиясына президенттікке үміткер ретінде қатысу туралы өтінішпен бірнеше рет жүгініпті. Алайда оған сайлау туралы заң түсіндіріліп, тіркеле алмайтыны туралы хат жолданған екен. Қазір елде өтетін кезектен тыс сайлауға 3 кандидат қатысуға ниетті. Президенттікке үміткерді ең бірінші болып ауыл партиясы ұсынған еді. Жигули Дайрабаев, Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы агроөнеркәсіптік кешен комитетінің төрағасы және Қазақстан фермерлер қауымдастығының төрағасы болып қызмет атқарады. Ал жалпы халықтық социал-демократиялық партиясы Нұрлан Әуесбаевты ұсынғаны белгілі. Ол аталған партияның Астанадағы филиалының жетекшісі. Талай жылдар бойы жергілікті әкімдіктерде жоғары лауазымды қызметте болған. Бүгін үшінші үміткердің есімі белгілі болды. Ол Аманат кәсіподақтар достастығы атынан шыққан 61 жастағы Мейрам Қажыкен. Мемлекеттік қызметте 15 жыл тер төгіпті. Қазір Астана халықаралық ғылыми кешенінің экономикалық зерттеулер институтын басқарады. Айта кетейін, кезектен тыс президент сайлауына үміткерлерді ұсыну 11 қазанға дейін жалғасады. Қазақстанда көмірді онлайн сатып алу жобасы іске қосылды. Пилоттық жоба Қостанай облысында істеп тұр. Болашаққа халыққа ыңғайлы болу үшін қатты отынды маркетплейстер мен банк қосымшалары арқылы өткізу жолдары пысықталып жатыр екен. Премьер-министр Әлихан Смайыловтың айтуынша, бұл тәсіл көмір сатылатын орындарда кезектерді азайтуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ үйден шықпай-ақ қатты отынға тапсырыс беруге болатын цифрлық жоба тұтынушыларға ыңғайлы болады, дейді премьер. Алматы әкімі қала ұстаздарын кәсіби мерекемен құттықтады. Сенбі күні Республика сарайында өткен салтанатта іс-шараға шаһардағы 2500-нан аса педагог қатысты. Сондай-ақ мерекелік кеште Алматы ұстазы байқауының қорытындысы жарияланып, жеңімпаздар марапатталды. Табысты педагог еліміздің дамуына зор үлесін қосатын талантты және бәсекеге қабілетті жастарды тәрбиелей алады. Кәсіби мерекелеріңізбен құттықтай отырып, баршаларыңызға зор денсаулық пен табақыт, табыс пен ашық аспан тілеймін. Байқау аясында 3500-ден аса педагог заманауи білім беру дағдысын танытып, сынға түскен еді. Ақты сынға 5 мұғалім жолдама алған. Олар ендігіде Финляндияда тағылымдамадан өтеді. Ал жеңімпазға 5 миллион теңге көлемінде қаржылай сыйлық табысталды. Еңбек ақталады деген үміттемін. 5 финалист мықты ұстаздар. Мойындау керек. Бесеуміз алдағы уақытта Финляндия еліне жолдама алып отырмыз. Өте қуаныштымын. Шыны керек, мен бұндай жеңісті күтпеп едім. Өйткені әрбір өзімнің әріптестерім өте мықты кәсіби маман болды. Қазақстан мен өзге де дамыған елдердің арасындағы оқыту саласындағы тәжірибе алмасу үрдісін біз жалғастырамыз деген үміттеміз. Самара-Шымкент тас жолында жантүршігерлік жол апаты болып, 5 адам көз жұмды. Оқиға бүгін түнгі 3:30 болған. Қызылорда облыстық полиция департаментінің мәліметінше, жолаушылар бар автобус пен жеңіл көлік соқтығысқан. Салдарынан жеңіл машинадағы 3 жол, автобустағы 2 адам тіл тартпай кетіпті. Қазір дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Құрметті көлік жүргізушілер, құрметті тұрғындар, автокөлік басқарғанда жылдамдықты асырмай, қарсы бағытқа шықпай, басып озу кезінде жолда жүру қағидаларын қатаң сақтауларыңызды сұраймыз. 200 мың доллар бермесең, героины бар ине егеміз. Алматыда осылай қоқан-лоқы көрсетіп, қала тұрғынын ұрлап кеткен 4 адам ұсталды. Қаскөйлер 40 жастағы ер адамды үйінің маңынан Түрксіб ауданындағы қоймалардың біріне алып кеткен. Артынша жәбірленушінің жұбайы бірден полицияға арыз түсіріпті. Арнайы жедел тергеу тобын құрған тәртіп сақшылары қылмыстың ізін суытпай ашып үлгерді. Босатылған азамат қатты соққыға жығылған. Оған медициналық көмек көрсетілді. Ал солғандар қамауға алынып, адам ұрлау бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер бұрында бопсалау мен бұзақылық жасаған үшін сотталған.
Индонезияда футбол ойынынан кейінгі дүрбелеңде қаза тапқандар саны 174-ке жетті. Олардың арасында балалар да бар. 180 адам түрлі деңгейде жарақат алған. Дәрігерлер құрбан болғандар саны артуы мүмкін деп отыр, өйткені ауруханада жатқан 11 адамның жағдайы аса ауыр екен. Жергілікті телеарна таратқан ақпарға сай, 2-3 есебімен аяқталған Арема мен Персебая футбол клубтары арасындағы матчтан кейін жанкүйерлер тәртіпсіздікті ұйымдастырып алаңға қарай жүгірген. Стадиондағы тәртіпті күзеткен полиция көпшілікті тыныштандыру үшін көзден жас ағызатын газ қолданыпты, бірақ бұл жағдайда одан бетер ушықтырып жіберген. Жиналғандар бірін-бірі таптап алаңнан асығыс қаша бастаған. Куәгерлер 38 мың орынға шақталған стадиондағы ойындарға 42 мың билет сатылған дейді. Еске сала кетейік, қайғылы жағдай Маланг қаласындағы стадионда болған. Қазір Индонезияда жоғары лиганың барлық ойындары тоқтатылды. АКШ-та ен дауылынан зардап шеккендер саны артуда. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, Флорида штатында табиғат апатынан 73 адам көз жұмды. Қатты дауылдың кесірінен мұндағы 1 миллионнан аса абонент жарықсыз қалды. Бұл Америка құрама штаттарында соңғы жылдары тіркелген ең күшті дауылдардың бірі саналады. Кей ақпарат құралдары оның жылдамдығы сағатына 241 шақырымға жеткенін хабарлады. Тіпті нөсер жауынға ұласып, теңіз деңгейі көтеріліп кеткен көрінеді. Қазір билік келтірілген шығындарды есептеуге кірісті. Жақын арада АКШ президенті зардап шеккен аудандарды араламақ, билік өкілдері штаттарда қалпына келтіруге жылдар кетеді деп отыр. Ел жаңалықтарына ойысайық. Қарттар күні қарсаңында Алматы әкімдігі ақсақалдар алқасын арнайы құттықтады. Жиынға келгендер маңызды деген мәселелерді талқыға салды. Айта кетейік, бүгінде Алматыда 233 мыңнан аса зейнеткер бар. Оларға қалалық бюджет есебінен 13 түрлі қызмет көрсетіліп келеді. Алматы қаласының ақсақалдар қауымы бүгінгі күні Қазақстандағы ең бір көп салалы, көп күрделі жалпы ұйымның бірі. Біз қала арасында жұмысты күннен күнге жақсартып, жаңартуға күш салып келе жатырмыз. Алматыдағы қамқор әлеуметтік үйі халықаралық қарттар күнін ерекше атап өтті. Бүгінде 45 қарияға қамқор болып отырған мекеме қызмет алушыларға концерттік бағдарлама ұйымдастырып, ән шашу тарту етті. Іс-шарада қазақстандық және шетелдік әншілер өнер көрсетіп, ақжаулықты әжелер мен ақсақалдарға түрлі сыйлықтар үлестірілді. Орталық мамандарының сөзінше, қазыналық қарттардың құрметіне арналған мереке бір күнмен шектелмей, бір ай бойы жалғасады. Мұнда қарияларға ыңғайлы болу үшін барлық жағдай жасалған, тамақ уақытылы беріледі, дәрі-дәрмек тегін, жоғары санатты медицина қызметкерлері емдейді. Сондай ақ мұнда кір жуатын бөлме мен шаштараз да қарастырылған. Психолог мамандардың көмегіне жүгінуге болады. Қарттарымызды демалыс орындарымен тауға апарып тұрамыз. 87 жастағы Валентина Естремскаяның бұл орталықта тұрып жатқанына 22 жыл болыпты. 47 жыл ғұмырын коммуналдық шаруашылық жүйесіне сарп еткен жалғызбасты қария енді қалған ғұмырымда осында құрдастарымен өткізуді ұйғардым дейді. Спасибо государству, что есть такой дом. Осындай орталық ашып жағдайымызды жасаған мемлекетімізге рахмет. Бұл үйде өмірден өз орнын таппаған жандар емес. Өмір жолында түрлі қиындық көріп, соңында жалғыз қалған қариялар көп. Сондықтан бізге қолдау өте маңызды. Ал орталық қызметкерлері көңіл күйімізді көтеруге тырысады. Сырлас таптық. Біз бұл орталықта өзіміздің керек екенімізді сезінеміз. Алматыда діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу бойынша 200-ге жуық мұғалім біліктілігін көтерді. Қалалық дін істері басқармасының қолдауымен тәжірибелі теологтар, дінтанушылар, сарапшылар мен заңгерлер жалпы білім беретін мекемелер мен колледж қызметкерлеріне оқу семинарын өткізді. 80 сағаттық онлайн және офлайн өткен дәрістерге қатысқан педагогтар арнайы сертификатқа ие болды. Тек қана Алматы қаласында емес, жалпы мемлекетімізде, одан кейін Шалғай аудандарда, Шалғай мектептерде, барлық жерде осындай дінтану курстары міндетті түрде өтілу керек. Құрметті көрермен, әзірге айтар ақпар осындай. Қорытынды жаңалықтарда қайта жүздескенше.